Іскерлік қарым-қатынас одан әрі жалғасады. Бүгін солтүстік Қазақстан облыстық соты мен сот тілшілерінің гильдиясы қоғамдық бірлестігі меморандум жасасты. Жиын барысында тәуелсіздік мерекесіне орай журналистер мерейтойлық медальмен марапатталды. Темида және бақ өкілдері арасындағы байланыс одан әрі нығая түспек. Осы жөнінде солтүстік Қазақстан облыстық соты мен сот тілшілерінің гильдиясы қоғамдық бірлестігі меморандумға қол қойды. Жиында облыстық сотының төрағасы Ерлан Айтжанов осы келісімшарт сот журналистикасының дамуына және соттар мен бақтың өзара әрекет етуіне жаңа серпін беретіндігіне сенім білдірді. Ал тілшілер сот жұмысын халыққа заң аясында дұрыс жеткізу міндетін алды. Елбасымыз жақында республикалық судьялар съезінде соттар алдына да үлкен мақсат міндет қойды. Соның бірі алғашқы дәлелі ретінде сот жұмысын, сот процесін мынау халықтың алдында ашықтыққа шақырды. Ол ашықтық деген сөзіміз, ол бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, сіздер журналистермен осы сот арасындағы тығыз қарым-қатынастың кепілі. Сонымен қатар осы күні журналистика саласында көп жылдар бойы қажырлы еңбек етіп жүрген азаматтарға Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 25 жыл мерекелік медалі табысталды. Салтанатты жиында тілшілер жұмысы байқауының қорытындысы жарияланды. Жыл бойына сот қызметін өз мақалалары мен сюжеттерінде сапалы жеткізгендеріне сыйлық үлестірілді. Берік Қасен, Тимур Ахматуллин, муниципалдық телеарна.